GPS орнатылған автопилот тракторы, су жаңа техниканы ауылдағы шаруалар осылайша заманауи құрылғылармен жабдықтап алыпты. Меркілік шаруалар жетілдірілген трактор бақылап отырса, болғаны бар шаруаны өзі атқара береді екен. Өздігінен жүріп, егістікке дән сеуіп, біраз тірлікті тындырып тастайды. Әрмен қарай әріптесім Дәурен Доғдырбайдың жасаған бейне материалына назар аударайық. Он жыл бұрын жаһанға жаңалық болған көліктер енді бізде де бар. Жеңіл автокөлікке емес, меркіліктер арнайы құрылғыларда алып 12 техникаға орнатып жүргізушілердің жұмысын жеңілдетті. Енді олары байыппен техниканың жұмысын бақылап отырады. Жаңа тракторлар келді. Қазақстанда бәрі жасалған. Тіркемелері Европаныкі. Басқарулары жаңағы GPS орнатып берген. Бәрі компьютермен, рөл ұстамай, өзі барып келетін басқаруымен жабдықталған. Енді мына жерде тұрып атқан техниканың бәрі биыл жаңадан келді. Заманауи техникалар, Кварнеленттің сейлкалары, тракторларымыз өзіміздің Қазақстанда, Қостанай қаласында, Агромаш холдингта шыққан тракторларымыз. Бұны біз заманауи жаңағы автопилот GPS системасымен жасаттық соған. Өзіміздің механизатор, трактор жүргізушілеріне жеңілдік болсын деп, осындай жұмысшыларымызға жағдайын жасап жатырмыз. Тракторда қайта түлеткен шаруалар алда әлі 320 гектар жерге қант қызылшасын егу жұмысы тұрғанын айтады. Соны уақытылы аяқтап, дәрілеу жұмыстарын жүргізу керек дейді. Қант қызылшасының өсіру бағытындағы мынау тағы бір заманауи техникамызды келіп көріп отырмыз. Мынау голландиялық Кварнеленд компаниясының осы заманауи шығарған мына егінді өсімдікті дәрілейтін опрыскиватель. Бұның жаңағы жалпы қанатының ұзындығы 24 метр. Бұның енді басты мақсаты бұл техниканың. Бұл жаңағы егінді жаңағы қант қызылшасын нақты айтсақ, дәлме-дәл дәрісін нормасымен беру мақсатында алып келінді. Компания қазірде 16 адамды тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Сонымен қатар мұнда тамшылатып суару әдісі де жолға қойылыпты. Кеткен қаражат көлемі 500 миллион теңгеге жуықтайды. Дәурен Доғдырбай, Еркін Жасыбаев, Айқын Ақпарат, Меркі ауданынан.